Сарқылмайтын энергия көздерін тиімді пайдаланудың аясын кеңейтіп, энергия үнемділік деңгейін көтеруге арналған жасыл жобалар жылдан жылға артып келеді. Мәселен, соңғы 6 жылда жасыл облигациялардың көлемі 15%-ға артқан. Осы орайда Қазақстандағы жасыл қаржы нарығының әлеуеті қандай? Бұл бағытта қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Осы тақырыпты хабарымыздың кезекті шығарылымында сала маманымен бірге талқылайтын боламыз. Армысыздар эфирде қаржыланған бағдарламасы және мен Қайырбек Жәлібекұлы. Манас Гиждуаниев, Астана халықаралық қаржы орталығы, жасыл қаржыларды реттеу департаментінің сарапшысы, Ұлыбританияның Абердин университетінде инвестициялық менеджмент пен қаржы мамандығын тәмамдаған. Түрлі жылдары мемлекеттік қызметте іс қылып, мемлекеттік сатып алу, нарық саласын реттеу салаларында мол тәжірибесі бар. Шетелдік CFA Томсон Реутерс сертификаттарын иемденген. Манас, армысыз? Саламатсыз. Уақыт бөліп, сұхбат беруге келіскеніңізге алғыс айтамын. Хабарымыздың кезекті шығарылымы жасыл қаржыландыруға арналады. Осы орайда жасыл қаржы дегеніміз не деген сұрақ туындайды? Соған жауап берсеңіз, қарапайым тілмен көрермендерге түсінікті болу үшін. Жасыл қаржы дегеніміз, яғни климаттың өзгеруіне бейімделу, немесе жаңа табиғаттың байлықтарын таза, тиімді қолдануға бағытталған жобаларды дамытуға, яғни қолғабыс болатын қаражат деп айтсақ болады. Мысалы, әлемде, бүгінгі әлемде, мысалы, көптеген елдер, мысалы, мемлекеттерді алатын болсақ, дамыған Еуропа елдерін немесе қасымызда Қытай мемлекетін алатын болсақ, бүгінгі күн экология мәселесіне өте көңіл бөлінген. Себебі бұл әлемді қобалжытатын үлкен дағдарыс деп айтуымызға болады. Ол енді тек қана бір мемлекеттің проблемасы емес қой, бүкіл әлем болып шешу үшін, жаңағы жасыл экономикаға көшу үшін жасыл қаражат өте қажет және құрал болып табылады. Енді қазіргі таңда нарықта жасыл қаржыландырудың қандай түрлері басым? Бүгінгі таңда нарықта жасыл қаржыландырудың жасыл несие, жасыл облигация, жасыл банкинг деген түрін атап өтсек болады. Бірақ ең басым түрі бүгінгі күні жасыл облигация деп атауымызға болады. Себебі әлемдегі, мысалы, Climate Bonds Institute деген ұйым осы жасыл облигациямен айналысатын. Соның мәліметі бойынша 2019 жылдың басынан бастап 118 миллиард ақш доллары көлемінде облигация бөлінген екен биыл. Бұл деген, мысалы, арасында капитал нарығынан алатын болсақ, тек қана бір ғана пайызы капитал нарығының мөлшерінің. Дегенмен мәселе басқа жақта. Бұл жасыл облигацияның өсу динамикасы өте үлкен. Мысалы, соңғы 6 жылда алатын болсақ, облигацияның өсу 15 есе өскен екен. Бұл деген, яғни жасыл облигация нарығының болашағының үлкен деген сөз ғой. Яғни сөзіңіз аузыңызда әлем бойынша 120 миллиард долларға жуық қаржы бөлініп отыр. Ол яғни қоршаған ортаны қорғауға да бөлінген қаржы деп есептеуге бола ма? Әрине болады. Бұл деген ең алдымен жаңа энергия тиімділік, соның ішінде төмен көміртекті жобаны дамытуға, немесе орман су байлықтарын тиімді пайдалануға, сондай жобаларға жұмсалатын ақша. Енді қалай бағалайсыз, бұл қаржы жеткілікті ме? Негізінен бұл қаражат жетпейді. Себебі әлем бойынша, мысалы, бір зерттеу өткізілген, сол кезде 2020 жылға дейін әлемде 1 триллион доллар облигация бөлінуге тиіс. Бөлінеді деген болжам бар. Облигацияға тоқталып кететін болса, жасыл облигацияның тарихы 2008 жылы басталған болатын. 2008 жылы Еуропаның инвестициялық банкі өзі алғаш жасыл облигацияның эмитенті атанып, алғашқы жасыл облигация шығарған болатын. Бұл облигация инвестициялық ұйымдарға, банктерге климаттық мәселені шеше отырып, қалай жаңағы капиталды салудың және пайда табудың жолын нұсқағандай болатын. Бұл жасыл облигацияны тек қана инвестициялық банк немесе басқа ұйымдар ғана емес, мемлекеттік деңгейде, муниципалдық деңгейде де жаңағы шығаруға болады. Мәселен, 2019 жылдың басынан бастап, мысалы, екі мемлекет, оның ішінде қателеспесем Чили мен Голландия өзінің мемлекеттік деңгейдегі жасыл облигациясын шығарған болатын. Биылдың өзінде бұл ақша, яғни мемлекеттік деңгейдегі үлкен жобаларға бөлінеді. Ал муниципалдық деңгейде 16 мемлекеттен 65-тей облигация шыққан екен. Муниципалдық деңгейде дегеніміз, мысалы, Қазақстанда алатын болсақ,
Қазақстанда республикалық маңыз бар қала, мысалы, Алматы қаласы, Астана қаласы, Шымкент қаласының әкімдіктері осындай муниципалдық жаңағы облигациялар шығарып, мысалы, қала ішіндегі экологиялық проблемаларын шешуге болады, бюджеттің ақшасын күтпей-ақ, мысалы, қаланың ішіндегі экологиялық таза көлік немесе қаланың ішінде жасылдандыру немесе қаланың шетіне орман салу мәселелерін осы облигация арқылы шетелдік инвестиция арқылы шешуге болады. Есептеп қарасақ, пайда болғанына 11 жыл болыпты, 2008-ден бері. Бір қорытындырсақ көрейікші, қай елдерде дамып келді, қай жаққа көшті? 2008-ден бастап, 12 жылдай уақыт өтті, жаңағы жасыл облигацияның басталғанына. Әлемдегі ең көшбасшы елдердің ішінде, енді Еуропа елдері баяғыдан келе жатқан, Америка Құрама Штаттарын алдымызға алады. Бірақ ең көшбасшы ел деп бүгін мен айтым келеді Қытай мемлекеті, қасымызда Қытай мемлекеті. Бұл мемлекетті білесіздер, өздеріңіз көмірдің қоры өте үлкен. Бүкіл жаңа экономикасының көбі көмірдің негізінде қаланған болып табылады. Сондықтан бұл мемлекетте соңғы жылдары жасыл экономикаға көшуге өте көп күш қуат жұмсалған болатын. Яғни экологиялық саясат шаңдандырылған бұл елде. Бүгінгі әлемде Қытайдың, мысалы, 2018 жылдың статистикасын алатын болсақ, Қытайдың облигация шығару көлемі әлем бойынша бірінші орында. Жалпы осы жасыл облигациялардың көлемінің артуына не түрткі болды? Біз білеміз, көмір сутегі энергиясының негізінде жасалған экономика бүгінде өзінің даму шегіне жетті деп ойлаймыз. Себебі соңғы жылдары, мысалы, ұзақ жылға созылған экономикалық, экологиялық, климаттық дағдарыс соның белгісі болып табылады. Сондықтан бізге жаңа жол, жаңа модель, экономикалық модель табуға тиіспіз. Бұл тек қана жаңағы экологияға оң пайдасын тигізетін жасыл экономика болып табылады. Сондықтан әлемдегі экологияның жағдайының төмендеуі және көптеген экологиялық жаңағы айтып өткендей климаттық жағдайлардың болуы осы жасыл экономиканың келуіне, жаңа басталуына, маңызының артуына үлкен үлесін қосты деп айтуымызға болады. Бұл, мысалы, біздің еліміз, біздің планетамыз адамның денсаулығы сияқты, мысалы, адам денсаулығы, адам өскен сайын, қартайған сайын, мысалы, денсаулығы шамаланады, дәрі-дәрмекке көп ақша бөлінеді. Біздің планетамызда сондай жағдайға жетті деп айтуымызға болады. Сондықтан жасыл экономиканың болашағы өте үлкен және жасыл қаржы нарығының болашағынан өте үлкен үміт күтуімізге болады деп ойлаймын. Енді елімізге оралайық. Жасыл қаржыландыру нарығы Қазақстанда қашан қалыптасты? Елімізде негізі жасыл экономикаға көшуге ТМД елдері ішінде алғашқы мемлекеттің бірі болып, яғни өте үлкен көп қадам жасалған болатын. Себебі 2007 жылдың өзінде алғашқы, яғни экологиялық кодекс қабылданса, 2013 жылы жасыл экономикаға көшу концепциясы қабылданды. Одан кейін алатын болсақ, мысалы, 2016 жылы Париж климаттық келісіміне қол қойған болатынбыз, ратификациялап. Бұл келісімдердің аясында және басқа да құжаттардың аясында Қазақстан 2050 жылға дейін өзінің жасыл экономика саласындағы өзінің жоспарын межелеп қойған болатын. Мысалы, алатын болса, 2030 жылға дейін Қазақстан өзінің энергетик балансында жасыл жаңағы баламалы немесе жаңартылатын энергия көздерінің үлесін 30%-ға ұлғайту және 2050 жылға дейін 50%-ға ұлғайту жоспарланған. Жаңағы айтып өткен Париждік климат келісімінің аясында Қазақстан 1990 жылға қарағанда өзінің парниктік газдардың шығу көлемін 15%-ға азайту міндетін өзіне міндет қылып алған болатын. Ендігі күні жаңа айтып өттім, өте көптеген міндет алған Қазақстан өзіне жоспар қойған, осының бәрін жүзеге асыру үшін көптеген жасыл жобалар жүзеге асуға тиіс. Ал оған қаражат қайда? Қаражат осы енді Астана халықаралық қаржы орталығы өзінің негізгі стратегиялық бағыттарының бірі ретінде жасыл қаржыландыруды алды. Және 2017 жылы Еуропалық қайта құру және даму банкімен бірге Қазақстанның жасыл қаржысын дамыту жүйесін қабылдаған болатын. Одан кейін Астана халықаралық қаржы орталығының осы аймақтағы 2025 жылға дейінгі жасыл қаржы жүйесіндегі көшбасшылық концепциясын қабылдады. Одан кейін тағы айтатын болсақ, мысалы, ТМД-да теңдесі жоқ, бізде қағида бар. Мысалы, Астана халықаралық қаржы орталығында. Бұл дегеніміз, мысалы, әлемде халықаралық капитал қауымдастығы дайындаған жасыл қаржы қағидаты деген
ереже бар. Бұл ережені көптеген әлемнің дамыған елдері қолданады жасыл облигацияны шығарған кезде. Одан кейінгі Climate Bonds Institute деген ұйымның өзінің ережесі бар. Сол екі ереженің негізінде біз өзіміздің жаңағы Астана халықаралық қаржы орталығында жасыл облигацияны шығару бойынша қағидат жасап шығарғанбыз. Яғни бұл дегеніміз осы халықаралық қаржы орталығының аясында біз толықтай дайынбыз жасыл облигацияны бүгін Қазақстанда шығаруға. Енді жасыл қаржы жүйесінің қағидаттары мен жасыл экономика концепциясы қаншалықты үйлесім тапқан? Жаңа айтып өткенде, бұл жасыл қаржы дегеніміз жасыл экономикаға көшу үшін бір құрал болып табылады. Мысалы, жасыл экономикаға көшу үшін көптеген ана айтып өттім, жоспар қойдық алға, міндет алдық өзімізге. Оның бәріне жету үшін бізге қаражат керек болады. Жай ғана қаражат емес, жасыл қаражат. Сондықтан жаңағы біздің мақсатымыз осы Қазақстанда, Орталық Азияда жасыл қаржы нарығын дамытып, әлемдік деңгейге жеткізіп, мысалы, Еуропадағы, Америкадағы деңгейге жеткізіп, сол осы аймақтағы елдердің жасыл экономикаға өтуіне үлес қосқымыз келеді. Яғни жасыл қаржы жүйесі бұл бізде жасыл экономикаға көшудің алғышарты болып тұр ғой. Иә. Бұдан бөлек енді білеміз елімізде жасыл экономикаға көшу аясында маңызды шаралар атқарылып келеді. Осы орайда Астана халықаралық қаржы орталығы рөлі қандай? Иә, жаңа өзіңіз айттыңыз, жасыл облигация шығару, бұдан бөлек мүмкін болса жасыл қаржы жүйесіндегі сауаттылықты арттыру бойынша қандай да бір шаралар бар ма? Осыған дейін айтып өткендей, бұл жасыл облигацияның жасыл қаржыландырудың тарихы тек қана 2008 жылы басталды. Тек Қазақстанда ғана емес, әлемде де бұл жаңа ұғым болып табылады. Сондықтан біз, мысалы, жаңа айтып өткен әлемде ең осы климатты түзету бойынша жұмыс жасайтын ең беделді ұйымдардың бірі Climate Bonds Institute ұйымымен бірлесіп, мысалы, жылдың басынан бастап көп деген воркшоп, семинар өткізген болатынбыз. Бұның негізі халықтың және тек қана халықтың емес, осы қаржы саласындағы адамдардың жасыл облигацияға, жасыл қаржыға дейінгі түсінігін қалыптастыру болып табылады. Мысалы, 2019 жылдың көктемінде, көктем мен жаз айларында Climate Bonds Institute ұйымының өкілдері Астана қаласына келіп, екі күндік семинар өткізген болатын. Бұл семинарға, яғни мемлекеттік органдардан басқа да, мысалы, Қазақстанның банкінің өкілдері, басқа да мүдделі топтардың өкілдері қатысып, жасыл облигацияның не екенін түсінген болатын. Бұның қалай Қазақстанда шығаруға болады, бұның артықшылықтары мен кемшіліктерін сол кезде айтқан болатынбыз. Одан кейінгі жаңағы екі күн жетпейді ғой бүкіл жаңағы жағдайды түсіндіріп болу үшін. Сондықтан одан кейін 7 күндік вебинар өткізген болатынбыз. Яғни Climate Bonds Institute ұйымының өкілдері Лондон қаласынан тікелей вебинар өткізіп, соған да 30 шақты адам қатысып Қазақстаннан әр вебинарға сол жаңағы жасыл облигацияны шығару мәселесін талқылаған болатынбыз. Ондай семинарларға кімдер қатыса алады? Бұндай семинарға көбінесе, яғни эмитент дейміз ғой, жаңағы құнды бағалы қағазды шығаратын ұйым, немесе инвестор жаңағы құнды бағалы қағазды сатып алатын ұйымның өкілдері қатыса алады. Себебі бұл жаңа ұғым болғандықтан бұны көп ешкім білмейді, қандай кемшілік артықшылығы бар екенін. Сондықтан бұл семинарға жаңағы көбінесе әкімдіктердің өкілдері, мемлекеттік органдардың өкілдері, немесе мысалы екінші деңгейдегі банктің өкілдері және де мысалы ұлттық компанияларының адамдарының өкілдері қатысқан болатын. Жалпы енді осы салада жүрсіз, нарықты зерттеп көрген шығарсыз, инвесторлар тарапынан қызығушылық бар ма жасыл облигацияларға? Жасыл облигацияға қызығушылық өте үлкен. Бағдарламаның басында атап өткендей, соңғы 6 жылда бұның көлемі 15 есе өскен. Бұл деген инвестор жағынан өте үлкен сұраныс бар деген сөз болып табылады. Мысалы, 2011 жылы жасыл облигация нарығы тек қана 3 миллиард доллар болған екен. Ал 2019 жылы бұл нарықтың көлемі 300 миллиардқа жетті деген болжам бар. Себебі жаңа айтып өткендей, әлемде бұл жасыл экономикаға көшуге өте қызығушылық, құлшыныс көп. Мысалы, әлемнің алпауыт банктері, мысалы, Англияның банкі JP Morgan алатын болсақ, немесе американдық Goldman Sachs алатын болсақ, немесе тіпті BNP Paribas алатын болсақ,
осы банктердің көбі бүгінгі күні жасыл экономикаға, жасыл қаржыға ақша бөлуде, инвестиция бөлуде, және өзінің жаңағы көмір немесе мұнай, газ, газға негізделген жобаларынан ақшаны алып тастауда осы күні. Инвестицияны жасыл жобаларға бөлуде. Мысалы, мемлекет деңгейінде алып қарайтын болсақ, Францияның өзі 2021 жылы бүкіл жаңа көмір негізінде өндірілетін энергетиканы, энергетика өндіретін кәсіпорындарды жабуды жоспарға қойып отыр екен. Енді бір рейтинг жасай аламыз ба? Қай елдің инвесторлары қызығушылық танытып жатыр? Бірінші орында ел деп айтуға болмайды. Бірінші орында халықаралық ұйымдар. Ең бірінші орында мен қоятын едім бүкіл әлемдік банкты. Бүкіл әлемдік банктың қызығушылығы өте үлкен осы жасыл облигацияға. Себебі жаңа айтып өткендей, Еуропаның инвестициялық банкі алғашқы облигация шығарған болатын. Одан кейін де көптеген осы жылға дейін өте көп облигация шығарылды сол банкпен. Жаңа климаттың өзгеру кесірін азайту мақсатында, табиғат қорғау мақсатында және табиғат байлықтарын тиімді пайдалану мақсатында көптеген облигация шығарылған болатын. Одан кейінгі банктер, мысалы, Азияның даму банкін алуымызға болады. Немесе Еуропаның қайта құру және даму банкі, осы сияқты үлкен банктер бүгінгі таңда облигацияға өте үлкен қызығушылық танытуда. Бұдан кейін банктерден кейін жаңа пенсионный фонд деп атайды. Пенсионный фонд, яғни зейнетақы қоры. Бүгінде мысалы Норвегияның зейнетақы қоры немесе Жапонияның зейнетақы қоры өте үлкен қаражатқа ие. Сол сияқты зейнетақы қорлары бүгінгі таңда облигацияны жаңа сатып алуға немесе шығаруға өте үлкен құлшыныс танытуда. Осы жасыл қаржыландырудың болашағына не күтеміз? Жасыл қаржыландырудың болашағы өте жарқын болып табылады. Жаңағы әлемдік экологияның төмендеуіне байланысты, климаттық жағдайдың өзгеруіне байланысты бүкіл елдер бүгін жаңағы Париж келісімі негізінде немесе оның алдында Киото келісімі негізінде бәрі жиналып жаңағы осы климаттық апаттармен күресуге бәрі уағдаласқан болатын. Оның ішінде Қазақстанда айтып өткенде 2016 жылы осы келісімді ратификациялаған болатын. Сондықтан бүкіл елдердің көмегімен, мемлекеттік деңгейдегі көмекпен жасыл облигация, жасыл қаржы нарығы алдағы уақытта тек қана өсе түседі деген ойдамыз. Енді Қазақстан әлеуеті қандай осы жасыл қаржыландыру нарығындағы? Жақсы сұрақ екен бұл негізі. 2018 жылғы маусымдағы жағдайға байланысты осы әлемдегі 2018 жылға бөлінген жасыл облигацияның ең көп көлемі негізінен энергия тиімділікке және энергия тиімділігіне және баламалы энергия көздеріне кеткен екен, жұмсалған екен. Ал бұны қарайтын болса, Қазақстанның жел энергиясының, күн энергиясының, су энергиясының потенциалын алып қарайтын болса, өте үлкен потенциал. Біздің жеріміз үлкен ғой, күннің де түсуі көп, су да, жел де. Сондықтан бұны қолдану тек қана біздің міндетіміз болып табылады. Осындай үлкен потенциал болғандықтан Қазақстанның жаңағы жасыл қаржы нарығының потенциалы, жасыл қаржы жобаларын жүзеге асыру бойынша потенциалы өте жоғары деңгейде деп есептеуімізге болады. Енді таяқтың екі ұшы болады. Осы жасыл қаржыландыру жүйесін дамытуда, инструменттерін дамыту аясында қандай кедергілер бар? Қазақстанда мысалы қандай жобаның жасыл немесе жасыл емес екенін анықтайтын бүгінгі таңда инструмент жоқ, мысалы тәсіл жоқ. Бұл яғни таксономия деп аталады, жасыл таксономия. Жасыл таксономия дегеніміз яғни жасыл немесе тұрақты деп аталатын жобалардың жаңағы классификациялау ғой. Соны классификациялау, мысалы алатын болсақ, алып қарайтын болсақ, мысалы күн энергиясы, жел энергиясы жасыл да, оны бәрі біледі. Бірақ мысалы Астана қаласында газ жоқ бүгінгі таңда. Бүгінгі таңда газ жоқ. Көмірмен көбі мысалы өз үйін жылытады көмірмен. Ал осы Астана қаласына газдың келуі де жасыл болып есептелуі мүмкін. Себебі көмірден шыққан мысалы жаңағы зиянды заттар ауа райына газдан шыққан зиянды заттарға қарағанда өте аз болып табылады. Сондықтан
мысалы, қай жобаны жасыл екен, қай жобаны жасылдау екен анықтау үшін осындай таксономия және классификациялау керек болып табылады. Мана айту, басында айту өткендей, бүгінгі таңда жасыл экономика бойынша әлемде көшбасшы Қытай мемлекеті болып табылады. Сондықтан Қытай мемлекеті алғашқы мемлекеттердің бірі болып, өз мемлекет деңгейінде жасыл таксономияны қабылдаған болатын. Сондықтан Астана халықаралық қаржы орталығына, жасыл қаржы орталығы Қытайдың Синхуа институтының қаржы және даму орталығымен өте тығыз байланыс орнатты. Сол орталықтың директоры доктор Ма Чун мырзамен өте жақсы қарым-қатынас орнатып, ол кісі осы Қытайдың орталық банкінің кезіндегі бас экономисті болған, Қытайдағы жасыл таксономияны қабылдаған кезде дәл бас қасында болған, ойлап тапқан адам болатын. Сол адамды Қазақстанға шақырып, биыл осы жылы көктемде үлкен семинар өткізген болатынбыз. Қазақстандағы, Қазақстанға жасыл таксономияны қалай жаңағы дайындауға болады. Оның болашағы қандай деген сияқты мәселені талқылаған болатынбыз. Сол кезде жаңағы доктор Маджун мырза бізге өзінің жаңағы көмегін көрсететін айтып өткен болатын Қазақстанға. Бағытын бағыттап, Қытайдың қалай жасағанын, мысалы, осы таксономияны қалай дайындағанын, біздің елде өзіміздің жаңағы ерекшелігімізге байланысты ғой енді, егжей-тегжейлі таксономияны қалай дайындауға болатын бағыттарын бізге анықтап берген болатын. Бүгінгі күнде мүдделі мемлекеттік органдармен бірге, жаңағы Қытайдың Синхуа институтымен бірге Қазақстанға жасыл таксономияны дайындау бойынша бағыттар жүргізіліп жатыр. Ал таксономия деген не? Жасыл таксономия дегеніміз жаңағы жасыл қаржыландыруды дамыту үшін негіз болып табылады. Яғни бұл жасыл экожүйені құру үшін таксономия қажет нәрсе болып табылады. Жасыл таксономия дегеніміз жаңағы жасыл және тұрақты болып саналатын экономикалық қызмет түрлерінің санаттарының, яғни бірыңғай жүйесі болып табылады. Мысалы, жаңағы қаржы жүйесінің қатысушылары, мысалы, қандай жобаның нақты жасыл, немесе қандай жобаның жартылай жасыл, немесе толықтай жасыл екенін түсіну үшін, мысалы, ол эмитент болсын, мысалы, инвестор болсын, жасылдықтың жаңағы дәрежесін, мазмұнын түсіну үшін бұл өте қажет құрал болып табылады бүгінгі күні. Жаңағы атап өткендей, бүгінгі күні Синхуа институтының көмегімен және Қазақстандағы мүдделі мемлекеттік органдармен бірлесіп, бүгінгі күні біз сол Қазақстанның жасыл таксономиясын дайындау үстіндеміз. Жұмыс жалғасуда бүгінгі таңда. Енді сөзіңізге қарағанда, мен дұрыс түсіндім ғой, жасыл экономика, жасыл қаржы, жалпы жасыл ұғымға біздің санамызда қалыптасқан түсінікті өзгерту керек секілді. Жаңа сіз айтып отырсыз, тек біз жасыл дегенде күн энергиясы, жел энергиясы дейміз, су энергиясын аламыз. Жаңа сіз айтып отырсыз, мүмкін көмірден де жартылай жасыл қаржы шығу мүмкін ғой. Иә, әрине мүмкін, себебі жасыл деген ұғым, мысалы, көмірдің басында тек қана өзің айтып өткендей күн энергиясы жел немесе жаңағы судан келеді, сумен байланыстырылады. Негізінде мысалы жасыл деп аталатын жобалар өз деңгейіне байланысты бөлінеді. Мысалы, ең жасыл жоба мысалы күн энергиясы жел жаңағы су энергиясынан келетін энергия ең жасыл болып табылатын болса, одан кейінгі мысалы жобаларға көптеген мысалы климаттың өзгеруіне бейімделуге байланысты, мысалы қаланың ішіндегі экологиялық таза автокөлік немесе орман және су байлықтарын тиімді пайдалану, қазба байлықтарын тиімді пайдалану, бұның өзі жаңа экологияға, климатқа өте оң әсерін тигізеді. Сондықтан бұның да жасыл деп қарауымызға болады. Бірақ бұл дәрежесімен бөлінеді. Ең жасыл, толықтай жасыл болуы мүмкін жоба, немесе жартылай жасыл болуы мүмкін. Соның бәрін бөліп көрсету үшін, түсіну үшін жаңа таксономия ұғымы, таксономия қажет болып табылады бүгінгі таңда. Яғни бұл нарық әлі толық зерттеліп бітпеген бе, әлде бұл қате пікір ме? Негізі Қазақстан өз деңгейінде жасыл экономикаға, жасыл қаржы нарығын дамыту үшін өте көп жұмыс жасалды, бүгінгі таңда өте көп жұмыс жасалды. Бірақ жаңа айтып өткендей, бұл нарықтың тарихы тек қана 10 жыл бұрын басталған. Сондықтан алда өте жасалатын жұмыс көп, және халықтың жаңағы түсінігін өзгертуге тиіспіз, мысалы Қазақстандағы. Мысалы жоба жасыл болып табылады, қандай жасыл емес болып табылады,
және климаттың өзгеруіне жаңағы бейімделуге біз өзіміздің атымыздан қандай үлесімізді қосымызға болады, сол бағытта жұмыс жасау керек деп ойлаймыз. Енді жасыл қаржыландыру дамыту үшін қандай жұмыстар жасау керек? Бүгінгі таңда жаңағы біз Астана халықаралық қаржы орталығы әлемдегі мысалы ең мықты деген мамандармен, осы жасыл қаржы нарығындағы мықты мамандармен өте тығыз байланыс орнатып, солардың тәжірибесін алып жұмыс жасаудамыз. Бүгінгі таңда көптеген мысалы Қазақстандағы эмитенттермен жұмыс жасаудамыз. Жасыл облигацияны жаңа біздің платформада шығару бойынша өте көп жұмыс атқарылуда. Алдағы уақытта Қазақстанда алғашқы пилоттық жасыл облигация шығатынына сеніміз мол. Себебі бүкіл заң жағынан болмасын, мысалы ақпараты жағынан болмасын, мамандар жағынан болмасын, бүкіл жағдай бүгінгі күні яғни Астана халықаралық қаржы орталығының аясында жасалған бүгінгі таңда. Бірақ та бұнымен тоқтап қалмаймыз. Алдағы уақытта да тағы да жұмыс жасаймыз. Халықтың жаңағы жасыл жобаларға деген түсінігін қалыптастыру бойынша, қалай бұл жасыл жобаларға жаңағы жобалардан ақша табуға болады, инвестицияны қалай құюға болады деген бағытта жұмыс жалғастыратын боламыз алдағы уақытта. Енді осы жасыл қаржыландыруды дамыту аясында Қазақстанның әлеуетін айттық қой. Енді түсінікті, Еуропада қалыптасқан, Еуропада дамудың даңғыл жолына түсті ол жақта бұл жүйе. Енді Қазақстан тымыды елден арасында немесе Орталық Азияда қандай деңгейде, бір сүйінші сұрайтындай деңгейде шығар? Қазақстан тымыды елдері ішінде алғаш болып жасыл облигация қағидатын жасаған болатын. Біздің Астана халықаралық қаржы орталығының негізінде платформасында бұл бүгінгі күнде жұмыс жасайды. Кез келген компания немесе ұйым болсын, Астана халықаралық қаржы орталығының шеңберінде жасыл облигация шығарам десе, біз дайынбыз, толығымен дайынбыз. Орта Азияны алатын болсақ, Қазақстан 2017 жылы өзінің осы аймақтағы жасыл қаржы нарығындағы көшбасшылық концепциясын қабылдаған болатын, айтып өткендей. Осы концепция бойынша біз бүгінгі таңда жұмыс жасаудамыз. Әлі күнге Қазақстанда бірінші рет жасыл облигация шықпады деп шыққан жоқ қой, әлі күнге дейін. Шықпағанымен бірақ өте көп жұмыс жасалған осы уақытқа дейін. Жаңа қағидат жасалды, концепция қабылданды. Ал тымыды елдерін алып қарайтын болсақ, бүгінгі таңда 2018 жылдың қателеспесем 99 айында Ресей Федерациясы алғашқы өзінің жасыл облигациясын шығарған болатын. Сондықтан тек қана Ресей Федерациясынан кейінгі екінші орын деп айтуға болатын шығар. Бәрекелді, осыдан бастау керек сияқты негізі хабарымызда. Енді жалпы қай елді үлгі тұтамыз осы жүйені дамыту аясында? Қытай мемлекетін үлгі тұтуға болады деп ойлаймыз. Себебі Қытай мемлекетінде де біздің ел сияқты мұнайдан басқа көмірдің қоры өте үлкен. Бүкіл экономикасы көмірге негізделген деп айтуға болады. Ал біздің елде бүкіл экономика мұнай мен газға негізделген ғой. Сондықтан осы көмірге негізделген экономикадан шығу үшін Қытай мемлекеті өзінің жасыл экономикаға көшу саясатын өте әдемі және тиімді жүргізуде бүгінгі таңда. Осы Қытайдың саясатын қарап, біздің өзіміздің жергілікті ерекшеліктерімізге сәйкес келтіріп, осы елді үлгі тұтып, Қазақстанда да осы нарықты дамытуға жұмыс жасауға тиіспіз. Иә, ат үсті қарайтын дүние емес екен, иә? Онысын географиялық орнына қараймыз, климаттық жағдайына да сәйкес келу керек. Климаттық жағдай ең бастысы емес, жаңағы айтып өткендей, экономикасына. Біздің экономика мұнай мен газға негізделсе, жаңағы қазба байлықтарға, және қазба байлық болғанда да экологияға, климатқа әсерін тигізетін, оң әсерін емес, теріс әсерін тигізетін. Қытайдың экономикасы осындай көмірге негізделген. Сондықтан ұқсастық бар. Манас, осымен тәмәм. Уақыт тығыздығына байланысты бағдарламаны аяқтауға мәжбүрміз. Менің түсінуімше, бұл жүйе жасыл экономика, жасыл қаржыландыру ауқымы кең ұғым екен. Өзімде біраз ақпарат біліп қалдым. Менде шынымен таяздау екен, бірақ сіздің сұхбатыңыздан кейін біраз түсінікке ие болдым деген көреді.
Көп рахмет. Құрметті министрлерге сала кетейін. Бүгінгі бағдарламада жасыл қаржы жүйесін сөз еттік. Осы тақырып аясында менің сұрақтарыма жауап берген Астана халықаралық қаржы орталығы, жасыл қаржы орталығының бас менеджері Манас Гиждуаниев жауап берді. Сізге тағы да алғыс айтуға рұқсат етіңіз. Көп рахмет. Бүгінгі айтарымыз осы. Жақсылықта жолығайық.